Армысыздар, менің құрметті оқырмандарым! Сіздермен бірге Адия Аралбай. YouTube каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздер үшін ең тамаша аффирмация жиынтығын дайындап қойдым. Ол түйсікте жүрген реніштерді босатып, денсаулықты жақсартып, алға қадам жасауға көмегін тигіздіреді. Есіңізде болсын, тамаша өмір сүру тек сіздің қолыңызда. Менің денсаулығым мықты. Менің көңіл күйім әрдайым жоғары. Мен тек жақсылыққа сенемін. Менің энергиям күннен күнге көбеюде. Менің миым тыныш, жан дүнием таза. Мен әрбір адамға денсаулық пен бақыт тілеймін. Менің бойымда мүлде қорқыныш пен күйзеліс жоқ. Мен тек жақсы, көңілді адамдарға кезігемін. Адамдармен қарым-қатынасым тамаша. Менің денсаулығым күннен күнге жақсаруда. Жұмысым алға басуда. Жақындарым мені жақсы көреді, сыйлайды. Достарым тек мақтап жүреді. Менің денсаулығым күннен күнге жақсаруда. Менің көңіл күйім әрдайым жақсы. Мен тек жақсылыққа сенемін. Менің күш қуатым күннен күнге көбеюде. Менің миым тыныш, жан дүнием таза. Мен әрбір адамға денсаулық пен бақыт тілеймін. Менің бойымда мүлде қорқыныш пен күйзеліс жоқ. Мен тек жақсы, көңілді адамдарға кезігемін. Адамдармен қарым-қатынасым тамаша, мені барлығы сыйлайды. Денсаулығым күннен күнге жақсаруда. Жұмысым тек алға басуда. Жақындарым мені жақсы көреді, сыйлайды. Достарым тек мақтап жүреді.